Елордада президент Қасым Жомарт Тоқаевтың төрағалығымен үкіметтің кеңейтілген отырысы өтті. Әлеуметтік экономикалық көрсеткіштер мен алдағы жоспарлар пысықталды. Қазір бізбен әріптесім Дарын Сағитов тікелей байланыста. Дарын, үкімет отырысында тағы қандай мәселелер қаралды? Қаңтар оқиғасы еліміздің қалыпты өмірін түбегейлі өзгертті. Президент Қасым Жомарт Тоқаев жиында осыған айрықша тоқталды. Соңғы мәліметтер бойынша бизнес 100 миллиард теңгеден астам шығынға ұшырады. Енді жаңа үкіметтің алдында еліміздің экономикалық әлеуетін толық қалпына келтіру міндеті тұр. Бұл өте маңызды. Ең бастысы азаматтарымыздың табысын арттыруымыз қажет, деді президент. Жиында сондай-ақ еліміздің былтырғы әлеуметтік экономикалық дамуы қорытындыланып, 2022 жылға арналған іс-қимыл жоспары пысықталды. Өткен жылы экономика 4%-ға өскен, алайда инфляция деңгейі межеден асып 8,4%-ді құраған. Үкімет отырысы туралы толық ақпаратты алдағы шығарылымдардан көре аласыздар. Алла, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, күтеміз.